Семейлік өрт сөндірушілер қала күніне өзіндік тарту жасады. Ертіс жағасындағы алаңқайда алып субұрқа қатқылады. Көкке ұшқан судың биіктігі 10 метрге дейін жетеді. Тілсіз жаумен күресушілер осында ерекше сыйлық арқылы бір жағы халықты құттықтап, екінші жағынан өрт қауіпсіздігі жайында тағы бір ескерту жасағымыз келді дейді. Бұл шарада бірнеше тонна су аспанға өліп, түрлі екпінде өрнек салды. Әсіресе мектеп оқушылары шат-шады ма. Кішкентай көрермендерге арнайы техниканың мүмкіндіктері жан-жақты таныстырылып, тіпті тізгін ұстап көруге де рұқсат етілді. Өрт сөндіру қызметкерлерінің жұмысы аса қауіпті деп айтуға болады. Жанған кезде ғимараттың құрылысы бұзылуы мүмкін өрттің салдарынан, жанып кеткеннен. Және де өртке барған кезде жарылыс қаупі бар. Қазіргі таңда біздің қызметкерлермен үгіт-насихат жүргізіледі. Газ баллондарды биік қабатты ғимараттарда ұстауға болмайтынын,